Батыс Қазақстан облысында Шалқар көлінде жоғалған 8 жастағы бала әлі іздестіріліп жатыр. Үрмелі матраспен жүзіп жүрген баланы қатты жел көлдің ортасына алып кеткен. Соңынан немересін іздеуге атасы да шыққан, бірақ ол да із-түссіз жоғалған еді. Іздестіру жұмыстарына жергілікті құтқарушы жасақтар мен волонтерлар тартылған. Тікұшақпен іздеу барысында түнде көлдің қарсы бетіне жүзіп өткен 65 жастағы атасы аман-есен табылды. Таңертеңнен іздестіру жұмыстары жалғастыруда 13 адам, 4 катер, 2 единица техника және туыстары барлығы іздестіріп жатыр. Осы уақытқа дейін ақпарат жоқ. Жыл басынан бастап қазіргі уақытта 3 адам суға батты, оның ішінде 1 оқушы.